Құрметті оқырмандар, бүгін сіздерге Ұлы даланың көне сарындары атты бейне материалымызды ұсынбақпыз. Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Бүгін сіздерге Ұлы даланың көне сарындары атты кітап қорымыздан жинақталған кітап көрмесін түсіндіретін боламыз. Ұлттың ұлт болып қалыптасуы үшін оның тілі мен діні, тарихы мен мәдениетінің алатын орны әр қашанда ерекше. Тамырын тереңге жайған тарихымызға үңілетін болсақ, мәдениет пен өркениеттің пайда болып дамыған нағыз ортасы біздің байтақ жеріміз екенін көре аламыз. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының жалғасы ретінде, Ұлы даланың 7 қыры бағдарламасының жалғасы ретінде ұлттық мәдениетімізді кеңінен дамыту үшін Ұлы даланың көне сарындары атты құндылыққа толы ұлттық мәдениетімізді дәріптеуге арналған игі істерді қолдау мақсатында 3 томдық кітап жарық көрген болатын. Сол 3 томның арасында біздің кітапхана қорымызда 2 кітап орын алған. Әр халықтың мәдениеті әр қашанда тарихпен тығыз байланысты. Әсіресе қоғамдық өмір мен сан алуан сыры күмбірлеген күйі мен шырқалған әндерден өз көрінісін тапқан болатын. Міне біздің көрмемізде де кітап пен домбыраның қойылғаны белгілі. Ал аңыз, өлең, музыка ұрпақтан ұрпаққа мұра болып қалып отырады. Міне осы халықтың музыка мен музыкалық аспаптарының пайда болуы және даму жолдарын осы кітаптарды оқу арқылы білесіздер. Қазақ халқы рухани құндылықтарымен көне де көлемді тармағы осы домбыра аспабы және оның күйлері. Бұл жинаққа домбыра және оның күйлерінің халқы мен егіз өрілген тарихы және оның тұлғалары барлығы жинақталып топтастырылған мәліметтер көп. Ән халықтың жаны, рухани өмірінің айнасы деп тегін айтылмаса керекті. Түсіне білген жанға ойлы ән сол халықтың тарихы, тіршілігі, тынысының айғағы. Бұл кітапта халық жолынан өшіп бара жатқан көптеген әндердің тарихы баяндалады. Дәл осы кітаптан сіздер ұмытып бара жатқан өлеңдерді еске алып оқысаңыздар болады. Қош келдіңіз ағай, бүгінгі сізді осы көне дүние сарындары шарасына шақыруымыздың өзі өзіңіздің шығармашылығыңызда, өміріңізде осы көне дүниелермен байланысты ғой. Сізге тіпті жат дүние емес деген сенімдеміз. Осы Қостанай облысының өзінде қаншама еңбектеріңіз көзге қуаныш ұялатады. Осы көне дүниелер туралы аздаған сұрақтарымыз бар сізге. Сіздің де бізге айтарыңыз көп деген үміттемін. Енді сізге осы көне дүние сарындары сіздің түсінігіңізше қандай? Енді адам болғасын, адамның өткен өмірі болады, халық болғасын, оның өткен тарихы болады. Енді көне дүние деген ол біздің өткен жалпы тарихымыз ғой. Енді ғасырмен өтіп жатыр да, енді былай қарасаңыздар. Мысалға біздің осы жыл санау мейрамымызға дейін мысалы ар жағында 5-20 ғасыр бұрын сақ негізгі біздің ата бабамыз, ата тегіміз сақтардың кезінде үлкен өркениет басталғанда біздің әсіресе біздің халықта, осы қазақ халқында. Соның енді сол жақтан келе жатқан енді көне дүние деп ашы қарасақ, халықтың тіршілікке қолданатын жаңа нелерін, дүниелерін, сосын қару жарақтарын, осы жағын айтамыз да негізінен. Негізі тіршілікке, тұрмыс салтқа байланысты дүниелердің бәрін көне дүние деп айтамыз, өтіп кеткен нәрселер. Соның ішінде мысалы қарасаңыздар, сақ заманында белгілі мысалы тарихымызда Қазақстанда ұмытпасам бір 4 алтын адамның несі табылды да, киімі мысалы. Киіммен жерлеген ғой патшаларды о заманда. Сол
мысалы мына Есіктен, Жезқазғанның жері, Қарағандының жерінен осы үш жерді жақсы білемін, тағы төртінші бір жерден шықты деймін. Соларды, сол алтын адамдағы әшекейлер, солардың әбзелдеріндегі жаңа, сосын ол замандарда мысалы әйелі еркегін бірге жерлейтін болған жаңағыдай үлкен адамдарда сол заманында өзі жаңа патша болған елге қызмет етіп елдің танитын адамдарды солай құрметтеп жерлеген. Bir zamanlarda atlarмен жерлеген жаңа. Солардың бәрінен, қазба жұмыстардың бәрінен қараса, жаңа құмыралар бар, неше түрлі қыш құмыралар. Неше түрлі ағаштан жасап шіріп кеткен, алуға келмейтін дүниелер тұрған қазған кезде табылған, сүйектен жасалған. Сондай сол кезеңдердің несі өте көне дүниелеріміз осы сақ заманынан басталады. Сақ заманы негізгі ата-бабаларымыз сақтар ғой енді. Содан мысалы біздің жыл санауымызға бір 2 ғасыр бұрын, одан кейін бір 4 ғасыр кейін, 4-ші ғасырға дейін мысалы сақтардың ішінде ғұндар пайда болды. Сақтар екіге бөлінді, сақ, ғұндар болды. Ол заманның нелері бар жаңа, сақтардың киімдері бар, мысалы 5-ші ғасырға дейін сақтар келді мысалы. Арасында ғұндар болып көбейіп, одан қайтадан басылып солай істеді жаңа. Ол заман бөлінген кезде ғұндардың киімдері басқаша болып, бірақ бәрі жақын болып, өйткені бір халық болатын. Ол замандарда біздің халықтар өте көбейген дейді. Неден, Доннан, неден жаңа, Дунайдан бастап жаңа Қытайдың стенасына дейін біздің ата-бабаларымыз негізі мекендеп жатқан. Негізгі шаруашылығы жаңа мал шаруашылығы болған ғой. Сондықтан әрқашан жерге керек болғанда халықта көбейген, ол кезде мысалы 10 баладан 8, 14-15 баланы таба берген, мысалы ол кезде тоқтату деген жоқ қазіргі заманда. Сондықтан халық саны өте өскен дейді. 100 миллионға барған деген нелер бар, сондай тарихи бір нелер бар, жаңалықтар бар қазақ халқы. Сол көбейгенсін, жаңа олардың малдарда көбейген, негізгі шаруашылық мал болғаннан жер керек болғанда жеріміз үлкен болып, сондықтан негізгі, сол себептен. Өйткені мал көбейгеннен кейін жерге таластар болып отырған, өріске талас дейді, сондай. Сосын жаңа 5-ші ғасырға дейін мысалға жаңа сақ дәуірі болып келсе, 5-ші ғасырдан мысалы 8-ші ғасырға дейін түркі қағанаты дейді, түркі болып аталып келгенбіз жаңа. 8-ші ғасырдан жаңа 10-ші ғасырға дейін Қыпшақ қағанаты болған біз жаңа. Солай артынан қазақ жаңа кімнің Шыңғысханның кезіне келгенбіз, солай ең соңында қазақ болдық. Қайсақ деп аталған, қазір қазақ дейді. Қазақ деген атты жаңа не дейді? Енді қалай? Бір кеңістік деген сияқты, бір батырлық деген сияқты деп мағынасын солай айтады, әртүрлі айтады енді бір. Вольный народ дейді ғой, жаңа не істеп, еркін халықтық деген сияқты қылып айтады. Бірақ мен қазақ деген сөзді сөзге байланысты өз басым ойласам, ол аққаз деген сөзден шыққан шығар деп ойлаймын. Өйткені кең далада өзен-көл, аққу, құстар көп те, содан аққаз деп содан шыққан шығар деп өзім ойлаймын. Бірақ негізі біздің немізді Орыс империясының қол астына бодандығына кіргеннен кейін біз 300 жыл бұрын біздің атымызды солар өзгертіп отырған негізі. Сондықтан сол әрбір заманның өзінің несі бар да, мысалға жаңа сақ заманының өзінің сол заманға тән жаңа нелер бар, дүниелері бар, тұрмыстық, жаңа әскери дүниелері бар. Мысалға ол замандарда жаңа нелерде тұрған, жер үйлерде тұрған ғой. Жер үй болғанда жерді төмпе жасап, жаңа астына не істеп, жаңа тарихтарда бар, киіз үйдің төбесі сияқты қылып, шамалап былай ағашпен не істеп, сондай замандарда тұрған көп халық жаңа. Одан кейін қарасаңыз не істейді, үйлер салынған, қоржын үйлер дейтін бертін келе мысалы. Сосын киіз үйлеріміз бар,
күз үйлерде ол да кішкене бертін заманда салынған не жаңағы қыпшақ замандарында түрік қағанаты заманында десек болады. Жаңағы сөйтіп әр кезеңде әртүрлі дамып отырған ғой. Әр кезеңнің жаңағы әртүрлі тұрмыстық заттар бар, әскери заттар бар. Ең басты нәрселер осылар болған. Өмір сүру, қорғану. Сондықтан көп дүниелеріміз, көне дүниелеріміз тұрмыстық заттар, киім-кешек, оның ішінде тұрмысқа қолданатын нелер, ыдыс-аяқтар, сондай қару-жарақтар деген сияқты сондай әр кезеңде әртүрлі болып жаңарып отырған. Біздің мәдениетіміз жайлы, мысалы домбыра, өзіңізге жақын соның ішінде домбыра туралы. Домбыра туралы енді домбыраның өте кең тарағаны қазақ даласында 19 ғасыр болатын. Кең тараған. Ар жағы өте алыс, әртүрлі, тіптен анау ежелгі тастарға сурет салып кеткен ғой, сонда да домбыраның нелері бар, қарасаңыздар. Бірақ өзім ойлаймын, осы бүкіл жер бетінде ең бірінші тараған нәрсе ол сыбызғы ой деп ойлаймын. Қамыстан дейді, бамбут қамыстардан сондайда жасалынған. Бүкіл әлемде бар да, содан бертін енді уақытқа байланысты әрбір халық өзінің ұлттық нелерін шығарған ғой, бертінде кішкене. Мүмкін 15 ғасырдан, 9-10 ғасырдан, содан ол кездерде аз болып та кейін дамып, сол 19 ғасырларда қазақ даласында кең тарап. Әрбір өңірде әртүрлі стилінде және формалары. Бірақ бәрі бірдей сөйлейді, бір домбыраның дауысы шығады. Сосын нелері, көлемдері кішкентай болады. Өйткені неге ақындық өнер, жырға айтуға соған ғана арналған болады. Сосын 49 жыл шығар енді, ұмытпасам, 39 жылдан кейін. Ахмет Жұбановтың басқаруымен Құрманғазы оркестрін құрғанда Алматыда. Ama бұрынғы шанақтары кішкентай нелер, домбыралар көп аспапты музыкалық неге оркестрге еріп жүре алмаған, дауысы келмеген. Сол Ахмет Жұбановтың тапсыруымен қазіргі Жамбыл домбыра деп жүрген домбырамыз арты домалақ шанақты. Сол домбыра жасалынды. Мен басқаша формасын істеп жатырмын, шанағы домалақ арты. Сосын бұл домбыра енді 5-6 жыл болып тоқ домбыра қылып жасады біздің қазақ жігіттер. Неге барып Санкт-Петербургқа барып заказ беріп бір музыкальный бізде группа жасатып тоқ домбыра тартып жүр. Енді бұлай ойлап қарап отырсақ, мысалы домбыра өзінің әбден даму шегіне жеткен музыкальный аспаптар бүкіл әлемнің өлеңін ойлауға болады. Күй деген нәрсе, мысалы, адамның жанының рухы ғой қазақтың. Күйдің неше түрін ойнауға болады. Өлеңді де, дауысы да керемет домбыралардың. Ең кемелденген шыңына жетіп, дамыған кезеңі болды деп ойлаймын домбыраның қазіргі заманда. Қырғыздардың өзі қазір біздің домбыраға ұқсатып істетіп жатыр. Олардың қомыз дей ме, ол дауысы шыңғырлеген көп аспапқа, нелерге, оркестрлерге келе қоймайды. Сондықтан олар бізден қарап істеп жатыр. Осылай әрбір ел, көрші елдер, мысалға, бір-бірінен істеп алып, дамып, өзінің табиғатына қарай бұрып, әркім өзінше істеп отырған ғой, солай дүниелер дамып отырған. Киім-кешек болсын, әскери болсын, тұрмыстық нәрселер болсын, мысалға, Арабияға бардым 16 жылы, сонда қарасам, бізде алаша кілемдер тоқитын станоктар болған, сол ол жақта да тұр. Біздегі дермендер ол жақта да бар. Біздің Ахмет Яссауидің кесенесінде ағаштар шығып тұрды, анау бәлен ғасырдан бері шірімей ағаштар. Таңғаласың мысалы, немен суарғанын, сондай не араб елінде де тұр. Көрдіңіздер ме? Сонда әрбір ел бір-бірінен алып, бірақ өз табиғатымен істейді мысалы. Енді мәдениетке келсек, осы
осы жаңағы өткен дүниелердің, көне дүниелердің бәрі біздің өткен мәдениетіміз әрбір ғасырларда жалғасып отырған өткен өміріміз. Енді бізде қазақта мынандай сөз бар, өнер алды қызыл тіл деген. Тілді қазақта өте құрметтегенде ата-бабаларымыз. Өйткені тіл арқылы сөйлесесің де жаңа. Сол енді былай ойлап отырсаң, нағыз мәдениетті халықтың ең бірінші өзінің табиғи ата-бабасының тілі болу керек. Бізде ана тілі дейді, солай деп айтады ғой, негізі ата-баба тілі ғой. Қазақта бір тамаша сөз бар, қалдырған ата-бабаларымыз. Ата-баба деген сөз бар. Ата мекен, ата жұрт, ата ана деген бар. Бәрінде қазақ ата-бабаларымыз әкелерді, ерлерді алға қойып отырған. Өйткені өмірдің қиын салалары болады, уақыттары болады. Сын сағаттары дейді. Бұл деген соғыс, аштық, зілзала дейді, топан су дейді. Жаушылық, жаугершілік уақыт. Соның бәрінде елді, жерді, елді, ананы, баланы, қарындасты, ініні, сіңіліні бәрін қорғайтын ер адамдар. Сондықтан біздің ата-бабаларымыз тәрбиесінде, ұлттық тәрбиеде философиялық түрде ер адамдарды алдыға қойған. Өйткені әйелден артық дегендік емес ол. Жауапкершілік ерлерде деген ғой, елдің тағдыры ерлерде. Сондықтан айтады ғой, үйдің берекесі әйелдер, елдің берекесі ерлерде. Ағай, осы өміріңізді шығармашылықпен байланыстыруыңыздың себебі қандай? Енді себеп деп айтайын десем, бір табан астында келген жоқ та. Мектепке барғанымнан сол кітаптардан неше түрлі суреттерді көріп, солар сурет салып, қайталап қарап, сосын кішкене өсе келе ағаштар жонып, солай өзімен өзім осы жолға, өзімен өзім жаңағыдай талпынып кете бердім. Енді сосын мектепті бітіргеннен кейін қайда барам деген кезде сол бір қысқартып айтайын былай. Бір басыма 15 жасында қиын сәттер өтті де. Сол кезде қиналған кезде қайда барам деп істеп жүрген кезде бір апайымның сөзі есіме түсті. Жеті оқып жүргенде. Сен осы суретті жақсы саласың ғой, Алматыға неге бармайсың? Алматыда художественный училище бар деп. 8-ші класстан кейін түсуге болады деп естіген сияқтымын деп сөйлетін естіген. Айтқанда. Сол есіме түсіп, сосын сол оқуға, сол сурет жағынан содан бастап қатты дайындалдым. Кітаптар оқыдым, көптеп суреттер салдым, күні-түні сурет саламын, солай. Не де болса ағашпен қалайын деп солай. Сол ағашты мен жұмыс істей бердім, солай. Ыдыс-аяқ жасадым, бесік, сандық, сосын көптеген музыкальный инструменттің түрлерін жасап көрдім, образцтеріне барып. Ең мысалға бізде ең басты музыкалық аспаптарымыз ол қобыз бен не ғой, домбыра ғой. Қалғандарының бәрі қосымша 50-60 түрі бар. Почти бәрін жасай аламын ғой. Сазген деген жасап көрген жоқ қой. Қалғандарының бәрін жасай аламын, образциясына. Сосын мүсінге не істеп кеттім, бір 10 жыл бұрын мүсінмен айналысып кеттім. Ең бірінші мүсінім Қостанай қыз жібектің шетінде тұрған. Сол Қостанай қыз жайында сол кезде үлкен әңгіме жүріп жатты. Басқұлттар Кустарник деген шөптен шыққан деп, біздің қазақтар байдың қыздары, кедейдің қыздары суға кетіп қалған деп. Біреулер Абырай атаның тұқымдарына Қостанның батыры дей ма, сондай кісі болған деп. Біреулер Асанқайғы атамыздың үйіндегі әжеміз танаға байланысты деп әртүрлі істетті. Үшін 7-8 ба, 9 ба сондай версия пайда болды. Сол кезде ойланып, аңыз болса да бір неге логикаға келу керек қой. Содан кейін мен ойланып, тарихын ізденіп, 1893 жылда Қостанай жері Қостанай болып аталған екен. 2-3 жыл Нова Николаевкаға бірдеңе болған, қайтадан Қостанай болып жерген. Енді бұлай қарап отырсаңыз, 18-ші ғасырдың аяғында, енді бұлай қарасаңыз,
Иә, 18 ғасырдың аяғында, 1893 жылдары, Қостанай болып аталса, оның да жағында Қостанай болып келе жатыр да бұл жер. Сосын Асанғай Қатаның, мысалы 15 ғасырда жоқтау бір жырларында кімдер жайында жазып кеткен екен, Қостанай екі қыз жайында. Қыздар болсаңдар да ерлермен үзеңгілес жүрдіңдер деген сияқты Қостанай деген сондай сөздер бар екен. Соны кездестіріп бәрін келтіріп, бұл қыздар байдың да кедейдің де қыздар емес, бұл қыздар халықтың ішінен шыққан қыздар, қиын заманда әділдік айтқан, қасқайып тұрып, әйел басын көтере алмайтын заманда. Сондықтан бұл кісілерді сыйлаған, жердің аты тек қана ерте замандарда елге қызмет еткен адамдардың есімімен, немесе сол табиғаттың жердегі табиғаттың бір нелерімен атаумен аталып отырған жаңа. Қосағаш дейсің, тобыл дейді. Сол сияқты аталып отырғанда, бұл қыздарды мен сол апалы сіңілі қыздар дедім. Сосын Ақылбек Шаяхметовпен ақылдасып не істедім, есімдері қалай қалай турасына білсе екен. Ол кісі айтты, Тана мен Танай деді. Бір қыздың аты Тана, біреуінің аты Танай деді. Сондықтан екеуі ағайынды апалы сіңілі болған қыздар болғаннан кейін, сосын бір жерде қазақта қос ағаш өсіп тұрса, қос ағаш деп ат қойып кетеді, сол сияқты олардың аттары ұқсас болғаннан Қостанай деп атап кеткен. Соны мақала қылып жазып, мүсінін жасап, солай қойдым, содан кейін бәрі тоқтады. Сонымен қазақ қыздары тарихта қазір қайтадан менің рұқсатыммен қайтадан жасалды, метте тарихи ескерткішке айналды. Қазақ қыздары болып қалды мәңгілікке. Көріп отырмыз ағай, осындай әдемі дүниелермен айналысып жатырсыз. Қаншама біздің осы дәріптеп жүрсіз. Енді өзіңізден бір тарту болсын, осы өзіңіз қолдан жасаған өзіңіздің домбыраңызбен. Тартайын енді шамалы не істеп, бірақ мен домбырашы емеспін. Өзім үйренген ғой де, шамалы. Соны тартайын. Өлеңді айтатын ем, шамалы оған тамағым келмей жүр. Осындай дүниелерді дәріптеп жүрген сіздер сияқты ағаларымыз біздің өмірімізде, ортамызда кем деген ғой. Осындай сізге осындай алтын уақытыңызды бөліп біздің шарамызға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ұлы даланың көне сарындары антологиясының бірінші томына қазақтың музыкалық фольклоры, ежелгі наным сенім, үйлену және азалау ғұрпының сарындары, балалар фольклоры, дәстүрлі ән өнері, халық әндері және кәсіби әнші композиторлардың туындылары енгізілді. Көне сарындар мен ұлттық музыкамыздағы таңдаулы үлгілер белгілі өнерпаздардың орындауында нотаға түсіріліп, қазақ, орыс, ағылшын тілдеріндегі ғылыми танымдық түсініктемесімен берілді. Кітаптың аудио жазбасы мен электрондық нұсқасы QR-код арқылы интернет қолданушыларының баршасына қолжетімді. Антология мектеп оқушылары мен оқытушыларына және орта, жоғары оқу орындарының студенттері мен профессорлық құрамына, ізденушілер мен ғалымдарға, дәстүр мен халықтың музыкалық мұраларға қызығушылық танытатын көпшілік қауымға арналған. Ұлы даланың көне сарындары антологиясының екінші томына енген қазақтың көне аспаптары мен шаңқобыз, сазсырнай, сыбызғы, қобыз шертер, үш ішекті домбыра сарындары және аймақтық күйшілік өнеріндегі домбыраға арналған халық күйлері мен кәсіби күйші композиторлардың туындылары, күй шеберлерінің орындаушылық нұсқаулары мен оқырман үшін үлкен олжа болғанын айта кеткеніміз жөн. Суырып салмалық өнерге негізделген қазақтың күй мұрасының ішінен аспаптық музыканың 335 таңдамалы үлгісі іріктеліп алынған.
күйлердің нотасы аудиоматериалдармен салыстырмалы түрде нақтыланып, сол күйді орындайтын күйшінің тартуымен сәйкестендіріліп хатталған. Күйшілер туралы негізгі мағлұматтар мен күйлердің аңыз-әңгімелерден тұратын ғылыми танымдық түсініктемелері де бірінші томының жалғасы іспеттес қазақ, орыс, ағылшын тілдеріне қоса жарияланыпты. Сондай-ақ тұңғыш рет қазақтың төл мұрасы ұсынылған басылым заманауи форматта электронды құралдарға көшіріліп алып пайдалануға да қолайлы болатындай арнайы QR-кодпен CD-дискпен бірге жарыққа шығып отыр. Сіздерді қазақтың төл мұрасы болған кітаптарды оқуға Николай Островский атындағы қалалық кітапханасына шақырамыз.